18-де қол бастаған бабамай, ерліктерің елге кеткен тарабай. Халқың бүгін келіп жатыр жиылып, ардақ тұтып аруағыңа сыйынып деп ұрпақтары жырға қосқан Барақ Батыр мен сол Барақ Батыр шыққан табын руына арналған үндеу шежірені бастаймыз. Жеті руың нәдірден кеп таралар, жағал байлы тілеу табын тамалар, Керейт және Рамадан кердері бір ағаштың бұтағы дер ағалар деп ақындар жырға қосқан жеті ру тайпасының ең белді руларының бірі табын руы. Қазақта қарға тамырлы қазақ деген сөз бар. Бұл біздің арғы түбіміз бір дегенді білдіреді. Біздің ел болып бірігіп, етек жеңімізді жинап, тарих сахнасына шыққан жеріміз Алтай таулары. 9-10 ғасырларда Архон өзенінің бір саласы үш табын аталған. Осы үш табын өзенінің бойында табынның белді үш руы бас қосып бірігіп, үш таңбалы табын атын алып белгілі болған. 10-11 ғасырларда әртүрлі саяси жағдайларға байланысты түркі тайпаларының шығыстан батысқа көшуі басталған. Сол ұлы көштің арасында табындар да болған. Олар жүріп өткен жолдарында айтарлықтай із қалдырған. Оған мысал табын атына байланысты жер атаулары Алтай тау сілемдеріне кіретін табын Боғды Алатауы мен табын Толағай қыраты, Жетісудағы табын жайлауы. Осылардың бәрі сол заманда табын тайпасының ең беделді рулардың бірі болғандығын көрсетеді. 12-13 ғасырдың басында Жайық пен Ертіс өзендерінің аралығында оңтүстігінде Үстіртке дейінгі жерде 17 руды біріктірген табын хандығы болған. Бұл хандық Шыңғысхан әскері Дешті Қыпшақ даласына басып кіргенге дейін болған. Шыңғысханның немересі Батый негізін қалаған Алтын Орданың құрамына кірген табындар Москва мен Новгородты бағындыруға қатысқанын тарихтан білеміз. 15 ғасырда Алтын Орда мемлекеті ыдырап, 4-5 хандыққа бөлініп кеткені аян. Сол кезде қазақ хандығын құруға қатысқан рулардың осы күні 18-і белгілі. Солардың бірі табын руы. 19 ғасырдың басында жүргізілген санақты қарап отырсақ, кіші жүз руларының ішінде саны жағынан ең көп 5 рудың бірі табындар екен. 7 рудың 3-тен бірін табындар құраған. Табын руы жаугершілік кездерде батырларды ең көп шығарған рулардың бірі. Табындар ағым, тоғым, бозым болып үшке бөлінеді. Ағым көсеулі табын, таңбасы көсеу, ұраны Бұқарбай. Бұқарбай 25 жасынан бастап Кенесарының мыңбасы болған. 1847 жылға дейін осы қозғалыстың басты батырларының бірі. Ол алғаш рет Ақмола бекінісін алуға қатысқан. Батырдың 10 жылға жуық азаттық үшін арпалыс жорықтары жайлы халыққа танымал, ерліктің дастанына айналған тарихи Кенесары Наурызбай жырында тартымды суреттелген. Мылтықтың оғы оталмай, құлақта дәрі тұтанбай, ақ кіреуке көксауыт таза жүрсе тұталмай, мылтықтың оғын жібермес шығыр-шығыр жұқармай, жаман жігіт тозады жауды көрсе қотандай, атақты ердің бір едің, иісің шыққан жұпардай, аянбай бүгін іс көрсет табыннан қабан Бұқарбай. Тоғым тарақты табын, таңбасы тарақ, ұраны Бөкенбай. Еділдің арғы беті қыстаудай, қолдайтын одан басқа халық болмай, бірігіп кіші жүзбен тізе қосып қалмаққа қарсы аттанған Қараноғай. Бар болсаң ісімізді оңда Құдай, қазақты қан майданда қолда Құдай. Әз тәуке өлгеннен соң быт-жыт болдық, қазақтың басын қосар көсем болмай деген зар заман келіп, қазақ халқы қиналған кезде елім деп еңіреп атқа мінген кіші жүз әскерінің қолбасшысы болған Абылқайыр ханның серігі Бөкенбай Қараұлы табынның тарақты руынан. Бозым шөмішші табын, таңбасы шөміш, ұраны Серке Барақ. Шөмішші табындар өз ішінде асан тоқсүйік болып екіге бөлінеді. Барлыбай Есенбаймен туған бірге, бөлейін қолдан келсе неше түрге. Тұқымы тоқсүйіктің өсіп өніп, көптіктен енші алысып, айырылдер ірге осы тоқсүйік руының ұраны болған Серке Батыр, Барақ Батырдың туған нағашысы. Ал шөмішші табындардың негізгі бөлігі жем мен үстіртті жайлаған. Бұларды қара қойлы 4 асан деп те атайды. Осында отырған табындардың 95%-ын құрайды. Ұрандары Барақ Батыр. Кіші жүздің ішінде табын дейді затымды, сатып алды баласы Барақ дейді атымды. Шешемнің аты қарқара жібермей жауға ақымды. Аталашқа белгілі нағашым Серке Батырды деп, елін халқын найзаның ұшымен қорғаған батыр, бабамыз, ұранымыз болған Барақ Батыр сатып алды ұлы. 1743 жыл туылып, 1840 жылы 97 жасында қайтыс болған.
Батырдың балалары Асау мен Қитар, немерелері Дәуіт, Алданазар мен Бекбас заманында батыр болып өткен жандар. Батырдың табын руының ұраны болғанын ақынның мына өлең жолдары дәлелдейді. Ертеде үстірттің үстінде болған Түрікпен мен Адайдың үлкен бір қақтығысының үстінде қасында 20-30 шақты жігіт ерткен Дәуіт батыр тап келеді. Сонда Дәуітті көрген шалбар Қалнияз ақын қасына шауып келіп, былай деп толғап жіберген екен: болғанда әкең Асау, атаң Барақ, атағы Алталашқа кеткен тарап. Баласы сол ерлердің Дәуіттің халқының қызметіне туған жарап. Қаза боп жау қолынан Қарағұлым, Адайдың шалыққанда туы құлап. Танымас жат кісідей оқшауланып, батырау тұрғаның ба сенің шыдап. Ішінде Дәуіт бар деп сөз қылмай ма, болса да жақсы жаман хабар тарап. Жолы деп Асау Барақ әруағының асар тұр, туын жықпай сізге қарап. Сыйынып атаңыздың әруағына ерлердің шаппайсың ба, басын құрап. Барақ деп Дәуіт шапса қолды бастап, Бекет деп Асар шапса жолды бастап. Қайырмай Адай табын кетер мекен сүйегін Қарағұлдың жауға тастап дегенде, ат ойлап жауға шапқан Адай мен табын батырлары Қарағұлдың денесін жау қолынан алып шыққан екен. Барақ батырдың 250 жылдығына орай 1992 жылы Маңғыстаудың белгілі шебері Мақұс Нұрқабаевтың қолымен басына ақ шаңқан күмбез орнатылды. Одан беріде 17 жыл уақыт өтіпті. 2008 жылы май айының 28 күні Бейнеудің басында жиын өтті. Оған Алматыдан Нұрғазиев Тілеу бастап 5 кісі, Ақтөбеден 2 адам, Ақтаудан 4 адам, Өзеннен 4 адам, Бейнеудегі ақсақалдардың бәрі дерлік қатысқан жиналыс болып өтті. Барақ ата мешітін салу жөнінде мешіттің проектісін сызып, сметалық құнын шығарған қордың президенті Қайрулла Алғалиев. Тас түскен жеріне ауыр дегендей, салмақтың бәрі өзеннің басындағы ағайынға түскені белгілі. 300 мың мен 500 мың арасында қаржылай көмек берген азаматтарға, техника тауып берген туысқандарға, қол көмегін берген ағайынға алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Барақ ата әруағы қолдай берсін. Жақында қосылып жатырған немесе былтыр қаржылай көмек бере алмай қалған ағайындар сендерден жалпы табын азаматтары, шаруаның көбі кетіп азы қалды. Жұдырықтай жұмылсақ, алмайтұғын қамал жоқ. Биыл Құдай қолдап Батыр ата мешітін бітірсек, алда берілетін ас тойында өзендік табындардың мерейі үстем, абыройы асқақ болады. Алла соған жазсын. Осы үндеу шежірені жазған Барақ ата ұрпағы Таңжар Егізбаевтың бір шумақ өлеңімен аяқтаймыз. Бір Алладан мейірім шапағат күтіңіз, аруақтарды сыйлап құрмет етіңіз. Барақ Асау аруағына сыйынып, хақтың жалғыз екендігін біліңіз. Мәтінін оқыған Сәбит Оқпан.